Алексей Цой денсаулығы жарайтын халықтың 63%, яғни 6 миллионнан астам адам вакцинаның кем дегенде бірінші компонентін алды деген еді. Алайда Оксфорд университетінде орналасқан ғылыми басылым бұл көрсеткіш 30%-ке де жетпейді деген дерек келтіреді. Екпеге сенім неге төмен деген сауалды халықтың өзіне қойдық. Түсіндіру жұмыстары жүргізілмейтін шығар, қайсысы дұрыс нәтиже беретіндігі туралы. Сондықтан да мүмкін әртүрлі пікір, сосын салдырмайым деген қарсылықтар көп болатын шығар. Қорқады деп ойлаймын, скорее всего. Аурудың өршуінен содан қорқатын шығар. Ел ішінде вакцина бала көтеруге, жалпы болашақ сәбидің дамуына кері әсер етеді деген ақпарат тараған еді. Ғалымдар бұл жаңалықты жоққа шығарды. Вакцина не вызывает нарушений. Вакциналар бала туу мүмкіндігінен айырмайды. Балалар кемтар болып дүниеге келеді дегенде қауесет. Керісінше, екпе алмай ауырып қалған азаматтарда белсіз болып қалу қаупі бар. Түсік тастау баланың толық жетілмеуі болуы мүмкін. Вакцина салдырған азаматтар вирус жұқтырса жеңіл өткереді. Мутацияға ұшыраған штамдар екпе алмаған адамның ағзасына қатты әсер етеді дейді эпидемиолог мамандар. Жаңағы штамдар ол тек қана адамнан жұғу әсері көбейгеннен ғана емес, бұлар ауруды өте ауыр халде өткізеді. Яғни вакцинацияның да тиімділігін жаңа штамдар төмендетеді. Яғни ең ауыр бұлардың әсері жаңа штамның айтып кеткім келеді, ол өлім жітіммен аяқталу себебі. Вакциналау мәселесі президенттің биылғы жолдауында да көтерілді. Мемлекет басшысы екпе алу науқанына қарсы азаматтар халықтың денсаулығымен ойнап жүр деп сынады. Елімізде жаппай екпе салу жүріп жатқанымен, қоғамда оған қарсы адамдар әлі де көп. Олар өздері бас тартып қана қоймай, халықты кері үгіттеуде. Соның кесірінен қаншама жұртты адастыруда. Мұндай адамдар өзінің ғана емес, өзгенің өмірі үшін де жауап беретін түсінуге тиіс. Офлайн форматта жұмыс істеп жатқан қызметкерлер вакцинаның 2 компонентінде алуға міндетті. Денсаулық сақтау министрлігі 1 қыркүйектен бастап тексеру болады деген еді. Бірақ ведомство әзірге бұл шара іске аспайтынын растады. Айбек Қосан, Айбат жаңалықтар қызметі.